Химияның қызықтары, толқынмен талас, және механикалық пианиноның мәні. Назарларыңызда ел не дейді бағдарламасы. Сіздермен бірге Юлия Куштарева. Армысыздар. Раушанда әйнекше шағы бананмен шеге қағу. Қарағанды мектептері оқу бағдарламасына шоу қосты. Жүрқыштардан қорқпайтын жеткін шектер. Австралия әуіз қойлары сөрфингпен ең қауіпті жерде айналысуда. Механикалық пианиноның мәні. Кисандықтың біз біле бермейтін құпиялары. Елекпен су таситын адамдар жайлы естіпедіңіз. Ал судан құрғақ кейінде шығатындар туралы не айталасыз? Жоқ, бұл ешқандай әзіл емес. Қарағанды қаласының шоумендері дәл осындай ғажаптар жасайды. Олар көрінген жерде емес, орта мектептерге барып, өнер көрсетеді екен. Ал оқушылары таң ғажайып трюктерді көрумен қатар, таның көк жиектерін кеңейтуге мүмкіндік алады. Бұл бағдарламада шегені бананмен қағып, раушанды әйнекше шағатын әдістер де бар. Қорыта айтқанда, қайғай трюк болмасын, көрген адамның көңілін көтеріп керемет әсер қалдырады. Ендеше, біз де сол ғажайыптар әлеміне еніп көрейік. Балалардың неге деген сұрақтары бітпейтіні белгілі. Ал қарағандылық шоумендер оған 40 минуттың ішінде толықтай жауап бере аламыз дейді. Ғылыми танымдық бағдарламаның ұзақтығы осындай. Әсіресе оқушыларға әр түрлі нәрселердің өте төмен температурадағы өзгерістері сияқты бірнеше күрделі процесс жайында айтылады. Кейін тәжірибе жүзінде көрсетіледі. Қызығы сол, сыныпта отырған барлық адам оған қатысады. Балалардың сауатын ашуға арналған бұл бағдарлама осыдан тура 3 жыл бұрын Санкт-Петербургте пайда болды, ал Қарағандыға келгеніне 3 айдан асқан. Жергілікті шоумендер енді осындай қызықты да күрделі әдістер арқылы жас жеткіншектердің танымын жан-жақты жетілдірмек. Балалар үшін бұл кішкентай мейрам, ал біздер осындай түрлі химиялық және физикалық әдістер арқылы олардың таным көкжиегін кеңейте аламыз. Менің ойымша бұл керемет бастама. Өйткені оқушылар кітаптан оқығандарын өмірде көре бермейді, ал біз осы армандарын жүзеге асырамыз. Әдемі раушангүл әйнекше мыңдаған бөлшекке шағылады десе, ешкім сене қоймаса анық, бірақ мұндағылар оның амалын біледі. Ол үшін өсімдікті сұйық азотқа салу керек екен, ал жұмсақ резиналы трубаны керісінше қатты нәрсеге айналдыруға болады. Әрине, ол да ғылыми әдістің арқасында. Кейін шоумендер бананды да осындай күйге келтірді, тіпті онымен шегені де қағып тастады. Артынан оқушылар оны қайталауға мүмкіндік алды. Бағдарлама бойынша бұл трюктер бірнеше бөлімге бөлінеді. Мәселен, дұрыс тамақтану, тазалық амалдары немесе ғылымға бастар жол сияқты. Қалай болғанда да қай-қайсы жас жеткіншектердің танымын кеңейтіп, қиялын ұшқырлауға көмектеседі. Аталмыш әдістер негізінен 4 пен 14 жас аралығындағы балаларға арналған, алайда қызығушылық танытса, ересектер де қатыса алады. Қазір дәл осындай ғылыми танымдық бағдарламалар Қарағанды қаласында кеңінен етек жайып келеді. Авторлары болса, жеткен жетістіктеріне тоқмейілсімейтіндерін айтады. Жобаны жан-жақты жетілдіріп, жаңа трюктер шығаруды жоспарлап жүр. Бәрімізге белгілі, сёрфинг тәуекелге толы спорт түрлерінің бірі. Толқын не ғұрлым үлкейген сайын, батып кету қаупі сол ғұрлым жақындай түседі. Ал егер айналаңызда акулалар мен қолтырауындар жүрсе, онда аман қалу тіптен мүмкін емес. Бірақ экстремалды спорт әуіз қойларына бәрі-бір. Бастысы көтеріңкі көңілкемен керемет әсер болса болғаны. Ең қызығы олар өздерін қойып, бұл бастамаға балаларында тарта бастаған екен. Айтуларынша әзірге бәрі дін аман. Қызығы мен қауіпі қатар жүретін судағы жаңа спорт түрі жайында алдағы бейне баянда толығырақ көрсетеміз. Тимур теңізі әлемге ең қауіпті жыртқыш су жануарларымен танымал. Әсіресе дәл осы Дарвин жағалауларында адам жегіш акулалар мен көлемді қолтырауындар көп жүреді. Бірақ экстремалды спорттың мына бір жас әуесқойларына бәрі бір. Олар осы айтылғандарға қарамастан сүйікті істермен айналысуды тоқтатпай отыр. Бұған негізде жоқ емес. Адамдардан сұрастыра келе алдымыздағы жасанды бассейнде ешқандай қауіп жоқ екенін анықтадық. Есесіне шынайы жағдайдағы сёрфинг әлеміне енесіз. Арнайы құрылғы The Darwin Wave Lagoon деп аталады. Бастапқыда тек балаларға арнап шығарылған болатын. Бірақ қызығушылық танытқан кез келген адам қолдана береді.
Ерекшелігі сол толқын деңгейін әуесқойдың өзі таңдайды екен. Ең биік деген нүктесі 1,7 метр болады. Артынан жасанды толқындарды қалауыңызша кезіп керемет әсер аласыз. Бағдарламамыз о баста балаларға арналған болатын. Яғни жас жеткіншектер осында жағдайда жаттығу жасаса, болашақта жақсы жетістіктерге жетеді. Өйткені ең қауіпті және ең шынайы бассейнді ұсынып отырмыз. Бағдарламаның бас аяғы бар болғаны 5 күннен тұрады. Аталмыш аралықта 7 жастан бастап 13 жасқа дейінгі кез келген бала серфингке қажетті барлық тәжірибені алады. Бұндай толқындар 3 секунд сайын пайда болады. Сондықтан аса сақтық пен ептілік қажет. Жылдамдығымды арттыру үшін тізені көтеремін. Ал спорттық тақтайдың басын бұрсам шапшаңдығым азаяды. Әуесқойлардың жасанды толқындарға үйренісуі әрқалай. Біреулер бірден меңгеріп кетсе, басқалары қиындықтарға тап болады. Әлі үйренісе алмай жатырмын. Толқындар бетіме соғылып, демалысымды қиындатып тастайды. Спорттық тақтайды бұруда оңай емес екен. Бұрын аса қауіпті Дарвин жағалауларына спортшылар түгел жас саяхатшыларда келе бермейтін. Ал жаңа бассейн ашылғалы аймаққа ағылған адамдар саны да артты. Арнайы мамандар болса, бұл бастама болашақ әлем чемпиондарын дайындауға керемет мүмкіндік беретінін айтады. Механикалық пианино жайында аяқталмаған пьеса. Атақты Никита Михалков өзінің кезекті көрген фильмін дәл осылай атапты. Несі бар, сырттай қарағанда әдемі тіркес сияқты. Құлаққа да қонымды, бірақ бұқара оның астарына үңіле бермейді. Мәселен, механикалық пианино деген не? Бұрынғы өмірге оралталады дегенді қалай түсінуге болады? Жалпы, бұл тақтайдың астында қандай құпия күш жатыр? Аталмыш сұрақтарға толыққанды жауапты ақштағы Стэнфорд университетінің мамандары бере алады. Өйткені 20-шы ғасырдың басында кеңінен етек жайған жоғары технологиялы аппараттың негізі осында. Бүгін Стэнфорд университеті профессорлары үшін ерекше күн. Өйткені жоғарғы оқу орнына 10 көне пианино мен 7000-нан астам арнайы лента сатып әкелініп отыр. Ерекшелігі сол, бұл музыкалық аспаптар әуенді адамның араласуынсыз ақ ойнай береді екен. Ал аталмыш ленталарға атақты композиторлардың шығармалары жазылған. Сондықтан ол механикалық пианиноның ажырамас бір бөлігі саналады. Бұл технология өз кезінде үлкен жаңалық болды. Талғампаздар осы аппарат көмегімен ұлы композиторлардың туындыларын шынайы жағдайда тыңдайтын. Құдды бір оның концертінде отырғандай әсер алатын. Америкалық университет мамандары көне музыкалық аппараттарды қалпына келтіріп, қайта қосу үшін көп күш жұмсағандықтарын айтады. Бірақ басты мақсат бұл емес. Еріктілер көне жәдігерді көпшілікке кеңінен насихаттауды көздеген екен. Әрине, бұл бағытта ғаламтордың көмегі көп болды. Мәселен, мына лентада Скотт Джоплин, Клод Дебюсси және Джордж Гершвиндердің өз қолдарымен орындаған туындылары бар. Бұл жәдігер тек тарихшылар үшін ғана емес, музыка саласының мамандары үшін де өте бағалы. Өйткені олардың өмірлік көзқарастары осы аппаратпен тікелей астарласып жатыр. 100 жылдан астам тарихы бар музыка туындыларын қалпына келтіру үшін арнайы мамандар күні-түні жұмыс жасап жатыр. Ал демалған уақыттарында осы әуендерді тыңдап ләззат алады. Айтпақшы, бұл жерге әр бейсенбі сайын музыка факультетінің студенттері келеді. Олар да көне классиктердің керемет туындыларын тыңдап отырады. Бұрынғы музыка әлеміне енуге бұнда керемет мүмкіндік беріледі. Көңіліміз көтеріліп, жақсы әсер алып қалдық. Студенттерге әсіресе Рахманинов пен Гершвин ұнаған сияқты. Университет мамандары алдағы көктемде механикалық пианинодағы көне және жаңа музыкалардың концертін өткізбек. Оған қажетті туындыларда жоғарғы оқу орны қабырғасындағы симфониялық оркестр ұсынып отыр. Жаһандағы экономикалық бәсекеге қабілетті елдер жайында қысқаша шолуларымызды жалғастырамыз. Бүгінгі әңгімеміз Австрия жайында болмақ. Экономикасы қуатты саналғанымен, оған соңғы Ресейге қарсы санкциялар қатты әсер етті. Әсіресе елге келетін газ көлемі азайды, бірақ австриялықтар болашаққа үлкен сеніммен қарайды. Айқыш, ұйқыш жер бедерімен айналасындағы әппақ қар Австрияның басты табыс көзіне айналды. Яғни туризмнен түсетін қаржы ел бюджетінің біраз бөлігін жауып тұр. Сәйкесінше, австриялықтар тау шаңғысы сияқты қысқы спорт түрлеріне қажетті кешендерді көбірек салуда. Ал бұрыннан барларын жан таласа жетілдіріп жатыр. Ерекшелігі сол, бұл елде 70 мыңнан астам ұсақ және орта туристік кәсіпорын бар екен. Олар 150 мыңға жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Бұлардың арасында бұрынғы ауыл шаруашылық мамандары да бар. Еуроодақ заңдары Австрия шаруаларына қатты соққы болғаны анық, бірақ олар мұңға берілмейді.
Бұған негізде жоқ емес, елдің жалпы ішкі өнімі жан басына шаққанда 45 мың ақш долларынан келеді екен. Ал жұмыссыздық деңгейі 5%-дан да аз. Бұл Европа елдер арасындағы ең төменгі көрсеткіш. Бұдан бөлек Австрияда өнеркәсіп ошақтары шоғырланған елді мекендер бар. Оларда мыңдаған жергілікті тұрғынды жұмыспен қамтып, ел табысының біраз бөлігін беріп отыр. Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.